Ассаламу алейкум, достарым. Дұрыс болар сотқандалып қосқаның. Бисмиллах деп көрейін, жырға баздап берейін. 30 жылда не болғанын терейін. Егеменді елміз деп, өзгелермен теңбіз деп, жүріп біз ғой аңғал болып кеңбіз деп. Егеменді елміз деп, өзгелермен теңбіз деп, жүріп біз ғой аңғал болып кеңбіз деп. 80-ші жылдар соңы кезеді, ел басқарған Қонаевтың өзеді. Алдыға салып жастарды, бір айғай шу басталды, талай таяқ төбемізден тасталды. Орыс Колбин кетсін деп, бір қазағым жетсін деп, елге адал қызметін етсін деп. Сөйтіп Димаш атамыз да шаталған, бір сатқындық ол кісіге жасалған. Бір қол жігіт болыпты, Горбачевпен жолықты, президент боп кейін таққа қоныпты. Жақсы жұмыс бастапты, жинап барлық жақсатты, кейіннен сол бүкіл елді шаршатты. Байқылам деп елді алдыға ұмтылып, сөйлеуші дол ел алдында жыртылып. Жеңгеме ағам сай болды, сөзінің бәрі жай болды, елкедей боп тек өздері бай болды. Дамыған елге жетті деп, орлап бәрі кетті деп, құлақтан жүрді 30 жылдай тепкілеп. 2000-ші жылдарға да кез келді, келеді ағам ертіп өтірік сөз келді. Тағы бір қулық табады, газет журналды жабады, тік айтқан жанға алартып көзін қарады. Қарсы келгенді жығады, мойындар мұқтап бұрады, елім деп шыққан жанды түрмеге тығады. Осылайша монархия басталды, 30 жылдай осағам ел басқарды. Зомби қылып жастарды, сөйлетен қарсы шашталды, елге бүлік салып ісі ластанды. Күнде бәрі қымбаттап, кеттелімізді нұрғаптап, кей сатқындар сол шалдәлі жүрмақтап. 2019-шы жыл еді, табылғандай болды жанның бір емін. 80 жасқа жеттім деп, аяқ асты кеттім деп, біраз қызмет еліме адал еттім деп. Қуанты солай халықты, себебі халқы жалықты, бәрі де бірақ бұрынғыша қалыпты. Таза сайлау жасаймыз деп кірісті, бастап кетті бұл ел тағы бір істі. Қосанов деген жеттігер, айғырдай жерді тепкілеп, халыққа демі әтірден молынан сепкілеп. Керемет бәрін қылам деп, жемқор билікті қуам деп, халыққа қарсы шыққанды отсан ұран деп. Уақытша елге президент болған Тоқаев, оны дәңге қалдырмай енді қосайық. Бір нүктеге тік қарабап, оқиды сөзді жаралап, қайтейін оны сөзгінен босқа қаралап. Келес алып жарып арысы, ел жылап босып жарысы, осылай жаңа басшымен халқы танысты. Қосанов кетті рөлін сомдап аяқтап, қолдаған жандар сөгеді оны таяққап. Тоқаев жеңді соңында, билік жоқ бірақ қолында, Нұрсұлтан деген бір жалтыр оның жолында. Келесап елді күлдірді, кім екенін білдірді, Астананың Нұрсұлтан қып бүлдірді. Дариға деген тағы бір ару бар еді, Нұрсұлтанға ең жақын ол бір жан еді. Ел басқарам деп ұрынып, қайта-қайта бұрылып, қатын бастаған Көшенбайды ғой құрыдық. Тамиристей болан деп, тақ қодырсам оған деп, ойлап жүрген тоқтамайық оған кеп. Әбілязов деген бір құбыжық бар еді, оқсаң енді бағдарламасы әдемі.
Эфирден күнде сайрады, шымықпен бәрін айдады, оятып елді жүгіліп қайта қайрады. Назарбаевтың болығын, Дариғаның қылығын, ақтарды елге лайлап шалдың тұнығын. Басма пәле болар деп шал мұқтарды, Түрмегеді бір жылдар ол тыққанды, Алып қояр деп тағымды, шайтанға еріп бағынды, Сексенге келіп осырақ шалын қағынды. Өлімнен жанын шақ қалып, Баршындықты айтып ақтарып, Әлем алдында мұқтарын шықты ақталып. Микрокредит берді, ал екі сиыр сатып алды, өзің дастыра. Шалдың соңғы болды ойлап тапқаны, елімнің болды екі сиыр баққаны. Қытайға ашып қақпаны, қазаққа есікті жапқаны, мұнай мен алтын жер болды оның сатқаны. Өз халқы болды атқаны, тіл болды кесіп шапқаны, жылау мен атты халықтың солай ақтаңы. ВК деген үш әріптен болдық қорқатын, дауыстап айтсам артыңнан мен тір жортатын. Көк шарды ұстап жарады, көк жолау тауып қамады, көк түсті көрсе өштерін көктен алады. Көк жолау көкте жел біріп, жүрегім кейде ел жіреп, іздеймін елден жігітті батыр ер жүрек. Біздің де тауға Торғайлар әлі қонады, Адам деген өмірдің бұл қонағы. Бұларда ертең кетеді, Қан болып жеңмен етегі, Бізге де адал бір басшы келіп жетеді. Ау жігіттер шығайық, Жата бермей тұрайық, Жігіттікке бұғып жату шынайып. Ау жігіттер шығайық, сатқындарды қуайық, ел болудың бір амалын қылайық. Ел болудың бір амалын қылайық.